Басты орынға қойып, бақытты бағалай білген Қазақстан үшін бұл күннің орны ерекше. Әрі бұл күн Қазақстан халқы үшін ең ірі мерекелердің бірі. Мақсаты ел ішіндегі түрлі ұлт пен дін өкілдерін бір-біріне деген сый құрметін арттырып, татулықты, бірлікті, ынтымақты, ортақ құндылықтарды насихаттау. Бірлік болмай тірлік болмас деген атам қазақ. Берекені көздеген ел мерекелі тірлік жасаудан жалықпаған. Береке бастауы бірлік, ел іші тату тірлік қағидасын ұстаған ел үшін бұл мейрамның орны ерекше. Татары, уйгуры и русские с нами. Так пусть же крепнет во веки веков дружба народов всех возрастов. Ah!
Қазақ жері қонақ жай төрдің жері. Қазақ елі қас сақтай ердің елі. Толқынында тарихтың қолын көрген барша ұлтқа құт мекен болған еді. Тілі бөлек болғанымен тілек бір. Ұлы достық мәпелеген жүрек күн. Қазақстан бар ұлысқа шаңырақ, шайқалмастан шаттығымыз тілек тұр. Қазақстан халықтар ассамблеясы құрылды. Бұл ешбір елде болмаған ерекше саяси маңызы зор құрылым. Ортақ мекен жер шары, төбемізде бір аспан. Барлық ұлттың баласы достығымыз жарасқан.